Al солтүстік Қазақстан облысында былтырғы күзгі жиын терім науқаны кезінде жиналып үлгермеген егістік алқаптары отқа оранды. Өңірдегі бірнеше жүздеген гектар алқаптағы дәнді және майлы дақылдар күйіп кеткен. Жамбыл ауданында Ақжер 2010 серіктестігінің егіс алқаптары отқа оранып, 170 гектардан астам былтырдан қалған дақылдар жанып кеткен. Одан бөлек Тайынш ауданы Виноградовка ауылы мен Мағжан Жұмабаев ауданындағы шаруа қожалығында болған. Солтүстік Қазақстан облысында былтырғы қолайсыз ауа райына байланысты 93 мың гектар егін қардың астында қалған болатын. Өртке орануына егістік алқаптарының жиектерінің жыртылмауы себеп болған. Сонымен бірге қадағалаусыз қалған соң қызыл жалын басқа да жер телімдеріне жайылып кетті.